Саламатсыздар ма студенттер, тарихи өлкетану пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Бүгінгі дәрісте біз негізінен топономикалық деректердің тарихи өлкетанудағы маңызын қарастыратын боламыз. Яғни дәріс тақырыбы туған өлке тарихын зерттеудегі топономикалық деректің маңызы деп аталады. Естеріңізде болса, біз өткен сабақта мынау жалпы ауызша деректердің тарихи өлкетануда маңызын қарастырды. Енді осы сияқты топономикалық деректерде тарихи өлкетануда белгілі бір маңызды рөл атқарады. Жалпы топономика дегеніміз не? Бұл ономастиканың жер, су, елді мекен атауларының шығуын, пайда болуын, яғни этимологиясын, мағынасын, құрылымның дамуын, таралу аймағын, қазіргі жай-күйін, грамматикалық, фонетикалық қалпын және жазылуын, екінші бір тілде берілуін зерттейтін құрамдас бөлігі болып саналады. Жалпы топономика сөзінің өзі гректің топос орын, жер, анома деген, яғни атау деген екі сөзінің құрамы. Яғни жердің атау орнының атауы деген мағынаны береді. Топономика, география, тарих және тіл ғылымы білімдерінің түйісінде дамып келе жатқан ғылым болып есептеледі. Жалпы топономикалық яғни жер су аттарын зерттеу үш бағытта жүргізіледі. Оның негізгі бірінші бағыты семантикасы дейміз, яғни жер су атауының мағынасы. Немереді сол тұрғыда қарасып соны зерттеледі. Екінші оның жасалуы жолдары, үшінші этимологиясы. Қалай аталып неден шығып кетті деген сияқты осындай бағыттарда зерттеледі. Топономика сонымен география, тарих білімі, тарих ғылымы, тіл білімі, этнология ғылымдарының деректеріне сүйенеді және өзара байланысты дамиды. Кез келген аумақтың географиялық атауларының жиынтығы сол жердің топономиясын құрайды. Топонимдер зерттелетін географиялық нысандардың көлеміне, мөлшеріне байланысты, мысалға макротопонимдерге және мезотопонимдерге бөлінеді екен. Макротопонимдер мысалы тау жоталары, үлкен ойпаттарға болса, мезотопонимдер жеке тауларға, жеке теңіз, жеке өзендерге арналады. Сондай ақ топонимдер өзге ономастикалық топтағы сөздерге, айталық кісі есімдері, антропонимдерге, өсімдік атаулары, фитонимдерге, мал жануарлар, зоонимдерге, ру тайпа атауы, этнонимдерге, аңыз, әңгіме, эпостардың шығуы, мысалы мифонимдердің пайда болуының қалыптасуынан құралып отыр. Енді осы топономика тіл тарихын зерттеуде маңызды дерек көзі болып саналады. Өйткені кейбір топонимдер, әсіресе эндоронимдер мен эндогидронимдер архаизмдер мен диалектизмдерді сұрақты сақтайды, яғни тіл ғылымының заңдылықтары. Көбінесе олар сол аумақты мекендеген халықтың субстрат тілдерінен бай мағлұмат береді екен. Яғни және айтып кету керек, осы жерде топонимдердің халық берген дұрыс нұсқасын барлық жағдайда және барлық бір тілдерде дұрыс жазылуының маңызы өте зор. Бірақ өкінішке орай күні бүгінге дейін бізде осындай атаулардың дұрыс жазылмай, дұрыс шетпей қалу жағдайлары кездеседі. Енді қазақ тілінің топономикасын зерттеуде осы қазақстандағы біздің елімізде жер су атауларының топономикалық зерттеу жүргізген ғалымдар атап өтетін болсақ, олардың қатарында Қоңқашбаев, Сайтоғалы, Баяндин, Әбдірахман сияқты ғалымдарды атап өтеміз. Еліміз егемендік алғаннан кейін әрине тарихи атаулар қайтадан қалпына келтіріліп жатыр. Басқа тілдерде дұрыс жазылуға мән беріліп жатыр. Және бұған неге бұндай жағдайға жетті дейтін болсақ, енді оған түрлі тарихи себептер бар, иә. Идеологиялық әсер, отаршылдықтың әсері деген сияқты, міне осындай түрлі жағдайларға байланысты тарихи атаулар бізде өзгеріс жерлетпеген. Енді сол сияқты айтып кету қажет, мысалға бұрынғы кезде ол қалай қалыптасты десе, ерте заманда атаулар қазіргі өркениеттегідей, мысалға сарақ мәмілемен жаңағы өзара сөйлесіп келісіп міне осылай біз атауымыз қажет деген сияқты қалыптасқан жоқ. Бұрынғы қауымда бәлен жерде түген деп атайық дегенде ортақ келісім болмаған. Атау сол жұртқа, сол елге әуенге белгілі болған, халыққа аян болған. Сондықтан сөйте жаңағы халыққа белгілі болды, ол сөйтіп белгілі бір объектіге, ой, кез келген бір объектіге белгілі болып танылып, топономикалық атқа ұласқан. Қазақ халқының атам заманнан орнығып өмір сүріп жатқан жерінің аумағы қандай көлемді үлкен екенін білеміз. Міне осындай үлкен ұланғайыр территориядағы
қаншама қырат, қаншама тау бар, иә? Осылардың барлығы өзі меншік берген таулары бар. Және ат қою жөнінде де бұл кезде халықтың ерекше атап өтуім керек, халқымыздың белгілі бір ұқыптылықпен, тапқырлықпен ат қойғандығын біз қостаймыз. Енді ол қазір қарап отырсақ, шынымен ақ сол атаулар соған лайық болып кездеседі. Қойылған атаулар. Және сол жер атаулары ұрпақтан ұрпаққа сабақтастырылып отырған киелі құжат бұлар біздің. Сол біздің тарихымызды туралы мәлімет береді. Сондықтан да бұл жерде айтып кету керек, табиғатпен бірге қайнасып, бірге өскен кең сахараның қадір қасиетін білген қазақ халқы аспан әлемінің жер бедерінің үйлесімін дәл басып, дәл анықтап қоя алғандығын біз ерекше атап өтуіміз керек. Сол сияқты жер бедеріне байланысты табиғи қасиеттеріне орай қалыптасқан да жер атаулары жеткілікті екен. Қазақстан этнографиялық топонимдерінің қалыптасуы мен дамуына әсер етуші факторлардың қатарына халықтың орналасуы, этникалық байланысы және этногенетикалық процестерін жатқызамыз. Қазақ руларының белгілі аймақты иеленуі кейбір географиялық аймақтарында атауларында көрініп тұр. Мысалға, этникалық атаулары белгілі бір жердің географиялық, физикалық объектінің және елді мекеннің көрінісі ретінде қарау керек. Ғалым Паспелевтің мынандай сөзі бар: көшпелі мал шаруашылығында қысқы жазғы жайылымдар белгілі бір рудың атына бекітілген, уақыт өте келе сол рудың аты кейін сол жерлердің де атына айналды. Сөйтіп белгілі бір жерді ғана пайдалануды білдіретін генот топонимдер қалыптасқан деп айтады. Яғни бұл не? Біздің қазақ халқымыздың өзіміздің дәстүрлі рулық тайпалық құрылымымызға байланысты болып тұр. Белгілі бір рудың белгілі бір жерде орналасуы ақыры сол жерде сол рудың атауының қалуына әкеліп тұрады. Сонда бұл атаулардың жалпы қалыптасуында халықтың орналасуы, этникалық байланысы сол жердегі жаңағы атауы халықтың атауына да байланысты қалыптасқан болса керек. Ғалым Кәрімбаевтың айтуынша, Қазақстан аймағында мысалға Адай шоқысы, Ноғай арық, Шуылдақ жайлау, Сарт өткен деген сияқты этноаронимдер кездеседі. Яғни мыналардың бұл атауларын айтып тұрғандай, Адай шоқысы, яғни кезінде ол адайлардың мекендеген жері. Ноғай арық деп отырған сол ноғайлардың мекені. Сарт өткен деп отырған сол сарттардың мекен жері болып саналады. Осындай орографиялық объектілердің атауларына қарап этноаронимдер ертеде белгілі бір аймақтың не объектілердің белгілі бір руға заңды түрде бекітілгендігін көреді екенбіз. Енді жалпы осы Ақтөбе өңіріндегі кейбір топонимдерге тоқталып өтетін болсақ, топонимист Ғалым Көшбаев мысалға ойыл атауы, иә, ойыл деген бізге аудан бар, ойыл өзені бар. Ойыл атауын ой зат есім, ой жер, ойпаң үлгісін деп ұсынады да, ой түбіріне ол жұрнағының жалғануы арқылы жасалған дегенді білдіреді. Яғни ойы ойпаң жер деген мағынадан шықты деген ұсынысын айтады. Одан кейін ол қандағаш деген, қандағаш ел атауы елді мекенін білеміз, иә, станциясы бар. Ол ағаш түріне байланысты шыққан деп топшылауға болады. Яғни биіктігі 20-30 метрдей, қабығы қара қоңыр сүрегі жеңіл қызыл түсті жалпақ тапырақтағы ағаш екен. Осы ауданда осындай ағаш көбейткендіктен осылай қалып кетті. Ата жұрт дейтін анықтамалығы бар. Сонда мысалы елек өзені туралы да, електің атауы туралы да, атауының бірінші сыңарындағы ел су өзен мағынасымен байланыстырады да, ал екінші сыңарындағы екіні топоним жасаушы қосымша деп түсіндіріледі. Одан кейін мұғал жар атауы. Бірінші сыңарындағы мұғал, яғни мұқалу, мұжылу дегенді білдіреді екен. Жаңағы таудың мұжілген, мұқалған тау деген сияқты. Мұқыл, доғал деген мағынаны береді дейді. Екінші сыңарындағы жар жерді тұрғындар дейді қабырға. Яғни жар дейміз ол қабырға. Сол сөзі сондай мұғал жар деген атау шыққан. Одан кейін мартөк есімі бар, иә, мақұл атауы. Ауданы бар ма? Оның да шығуын саны мортық деген зат, яғни малға шөп болатын, малға азық болатын шөптің бір түрі
сондай өсімдікті атауын байланысты шыққан екен. Сонымен қатар мынау топонимикалық деректердің шығуына адамдардың есіміне байланысты шыққан көптеген атаулар бар. Тәңірберген деген өзен бар, мысалы Ақтөбе облысында Алға ауданындағы. Тәңірберген кәдімгі есім, адамның есіміне байланысты. Жер аттарына байланысты шығады. Діни метафорлық санға байланысты гидронимдер, мысалы су атауларын айтатын шығар осы жерде. Мысалы сулас, мына жердің аты да байланысты. Өзен судың атауы сол қай жер бұрын қалай аталды, сол жердегі өзенді сол жердің атымен аталып кетеді. Керісінше, егер бір өзен бірінші болса, өзен аққан болса, сол жердің атауы сол өзенмен де байланысты болып кетеді. Табиғат атауларын өсімдік атауларына байланысты гидронимдер жаңа айтқандай, осы түске байланысты гидронимдер, мысалы Көкшетау деген, Ақтау, Ақтөбе деген де, мысалы түске байланысты осындай атаулар пайда болған екен. Сонымен атаулар кез келген тарихынан сыр шертіп, болмыс бітімін, тұрмыс тіршілігін, шаруашылығын, салттарымен, салт дәстүрімен, тілін, діннен хабар береді. Және сол жер су атаулары мағлұматтарға толы су мен жер шежіресі өткен заманнан хабар беріп тұрады бізге. Енді жаңа айтқандай басқа мен келтіріп кеттім. Көптеген тарихи оқиғалар осы біздің асыл мұрамыз, яғни жер су атауларына өзінің бір зиян тигізіп келді, бұрмаланып кетті. Егемендік алғаннан кейін осылардың барлығы қайтадан қалпына келтірілуде. Бұрынғы атаулар немесе өзгертілген атаулар өзінің бұрынғы атауларымен қайтадан аталып жатыр. Сонымен қаншама жұмыстар жүргізіліп келеді. Мысалға өзгерген атауларға мынадай екі топқа тұруға болады. Қайтадан қолданысқа оралған бұрынғы тарихи атаулары бар елді мекендер. Бұрынғы атаулары белгісіз елді мекендерге берілген қазақы жаңа топонимдер және транскрипциясы өзгертілген атауларды қалпына келтіруде. Міне осындай бағытта қазір жұмыстар жүргізілуде. Айталық мысалға бұрынғы атаулары, мысалы Целиноград бұрын Ақбола деп еді, ол кейін игеруге байланысты Целиноград болып шықты, иә. Сол сияқты Жамбыл мысалға Тараз бұрынғы атауы оның Таразы. Мокринск деген жаңа жол бұрын солай аталып кетті, Мокринск болып кетті. Жаркент бұрынғы атауы Жаркент деп, ол кейін Панфилов болып кетті. Қандыағаш Октябрьский болып кетті мүмкін. Сөйтіп бұлар өз атауларына қайтадан қалпына бұрынғы атаулар қалпына келтірілді. Мысалға Алматы, енді бұрмаланған атауларға жатқызатын болсақ, сөзі бұрмаланған. Мысалы Алматы ол орысша бапта Алмата деп аталып кетті. Көкшетау Кокчетав деп аталып кетті. Қостанай Қостанай болып кетті. Жезқазған Жезқазған болып кетті. Шымкент Чимкент болып кетті. Шалқар ауданы мысалға Челкар болып кетті. Сол сияқты міне көріп отырсыздар, қаншама атаулар тіпті бұрмаланып басқа әріптермен өзгеріп кетті. Сондықтан да осы мәселелер енді бәрі шешілді деп айта алмаймыз. Әлде бұл мәселелер шешіліп қалпына келтіріліп жатыр. Сондықтан және бұл жер су атаулары, елді мекендер атаулары тарихи өлкетануымызда таныта маңызы өте зор. Сондықтан да біз соның сақталуын ұрпақтан ұрпаққа жетуінде біз жоғары жауапкершілікпен қарауымыз керек. Енді осы дәрісіміз бүгінгі аяқталды. Мынадай сұрақтар беріліп отыр. Топонимикалық деректерге неге жатады? Топонимдер, яғни жер су аттары қандай бағыттарда тіркеледі? Туған өлке тарихын зерттеуде топонимиканың деректік маңызын көрсетіңіз. Қазақ тілінің топонимикасын зерттеген қандай ғалымдарды білесіз? Жер су атауларының ерекшеліктері бойынша қандай топтарға бөлуге болады? Және елімізде қайтадан қолданысқа оралған бұрынғы тарихи атауларды білесіз? Қандай атауларды білесіз? Және мен әдебиетке ұсынылып отыр. Осымен мінекей дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.